Көптеген адамдар алмұрттарды жақсы көреді, және оларды иелікті түрде жейді. Бұл жеміс дәмді және тәтті. Шын мәнінде ол жағымды десертті көрсетеді, ештеңе де жоқ. Бірақ түсінде мұндай айқындық әдеттегідей күте алмайды. Ағаштағы алмұрттың қандай піскеніне сұрақ қойғанда, арман кітаптары әр түрлі жауап береді. Кейбіреулер бұл ауру деп есептейді. Ең бастысы, ағаштан қандай алмұрт туралы армандағаны туралы сұраққа жауап беру үшін, жемістердің піскен және шырынды болса, бұл таңбаны қуанышты және жағымды деп есептеңіз. Кейбіреулер бұл арманның отбасылық бақытты, үйлену қатынастарында үйлесімділік беретініне сенеді. Басқалар піскен жемістер өмірде, қаржы тұрмыс жағдайында және осындай жағымды нәрселерге сәттілік әкеледі деп сеніммен айта алмайды. Неліктен ағаштан алмұрт жыртып алуды армандайсыз? Егер сіз осы мәселе бойынша арман кітабына бет бұрсаңыз, сіз тек қана қуанышты түсіндірулерді ала аласыз. Мұндай арман жеке өмірде де, кәсіби қызметте де жағымды нәрселерді көрсетеді. Сүйіспеншілік қарым-қатынаста бұл қарсы жыныстың керемет өкілі немесе өкілі бар жағымды кездесуді білдіреді. Табысқа бизнес, әсіресе сауда операцияларында әрқашан болжанған. Егер сіз ағаштан алмұрт жинауды қалайсыз деп ойласаңыз, онда арман кітаптардың жауабы айқын. Жағымды және жақсы нәрсе, сәттілік пен тағдырдың пайда болуы, жеміс жидектері бар алмұрт ағашының арман туралы сұрағына жауап болып табылады. Ағаш әдемі болса және бұл жеміс аузы суаратын болса, бұл белгі қолайлы болып саналады. Шірік жемістерден ешқандай қуаныш жоқ. Түсінде ояту, шірік немесе жусан жемістер сияқты ішек бұзылысына дейін. Уәде етілген баталарға ие болу, жоғарыда айтылғандай, алмұрт ағашыдан арылту туралы армандайтын мәселе. Бірақ бұл жақсы, дәмді жеміс түрінде. Жасыл немесе жеткіліксіз, бірдей қиындықтарға ие.